2020 жылдың көктем жаз маусымында шашыңыз үлпілдеп жеп женіл болса, сәнді көрінесіз. Бұйылдың басты тренді – пикси. Бұл тым қысқа шаш үлгісі, түгелдей өзгеруді қалайтындар үшін ең қолайлы маусым бұл. Пикси шаштардың, оны да әртүрлі ұзындықта істеуге болады. Жаңағы құлақты жабыл түрі болсын, ашық түрі болсын, или жаңағы екі шеті тым қысқа, ал жоғарғы жағы ұзындатылған түрлері де болса болады. Өте үнемі трендте болатын стрижкалардың бірі. Оны түрлі ашық жарқын түске бояп, танымастай өзгеруге де болады. Өйткені сәнгерлер бұл шаш бір түсті болуы маңызды емес. 3-4 рең араласуға да кедергі жоқ дейді. Оны ұзын шашқа да келістіріп алу қиын емес. Айтпақша, каре, боб каре бұл да сәннен шықпайды. Бұл қысқа шаш трендте. Мен де шашым қысқа, әрі тегіс, немен де сәнгер қыздардың қатарында шығармын деп ойласам, олай болмай шықты. Сондықтан біз өздері ақылдасып, белгілі бір өзгерістер енгіземіз деп шештік. Олай болса, кеттік. Шаштың структурасына қарап, адамға жаңағы шаш үлгісін таңдап беруге болады. Оның шашы қалын, әлде жаңағы жұмсақ, бұйра, әртүрлі болады ғой табиғатына байланысты. Сіздікі шашыңыз тіктеу, мен оған кішкене жеңілдік, көпсіп тұратындай жеңілдік қосқым келді. Сол себептен осы шаш үлгісін сізге таңдадым. Ал шашыңыздың түсін өзгертуді қаласаңыз, арнайы реңктер палитрасын пайдаланыңыз. Таңдаған кезде сіздің көзіңізге қараймыз, тура қараңыз. Жаңа қай кезде сіздің көзіңіз жарықтау болып түседі, сол кезде біз тоқтаймыз. Міне, 5-ші тон сізге негізі идеально келеді. Сіз байқасаңыз, сіздің көзіңіз жарқырай түсті. Сізге қатты, мұны қараңызшы, қатты темный болған кезде сізді ол ашпайды. Не қажет жерлерін қиып, сәндедік. Енді мен де трендтегі қыздардың қатарына қосылдым. Сізде қосылыңыз.